Біз сенімен бүгін ш дыбысын дұрыс айтуды үйренеміз. Балақай, біз сенімен тыныс алу жаттығуын жасаймыз кәне. Үй жағдайында бізде барлық нәрсе мектептегідей қолжетімді болмағандықтан біз үй жағдайында тыныс алу жаттығуын жасап үйренеміз кәне. Қолымызды мұрнымызға алып барамыз да, мұрнымызбен қолымызды қатты иіскегендей боламыз да, ауа жұтамыз. Содан кейін деп екі жағымызға ауаны толық шығарамыз. Яғни екі рет жасауға болады бұны. Ауаны екі рет шығарамыз. Содан кейін 3 рет қосуға болады. Жарайсың балақай. Бұл жаттығу бізге тыныс алу жолдарымыздың жақсы жұмыс жасауына өте көмегін. Біз сенімен артикуляциялық жаттығуларды жасаймыз. Ол үшін бізге міндетті түрде өзің білетіндей айна керек. Содан кейін барып тіл жаттығуына арналған мынандай суреттерді пайдаланамыз. Кәне, біз саған ертегі түрінде тіл жаттығуын айтып көрсетейін. Мынау біздің тіліміз. Ауыз қуысымыз, бұл жерде тіс, тіл, таңла, барлығы біздің артикуляциялық жаттығу жасауына көмегі тиеді екен. Сол арқылы біз артикуляциялық жаттығулар жасаймыз. Кәне бастайық. Ертеде, ешкі жүні бөртеде, қырғауылы қызыл екен, құйрық жүні ұзын екен. Ертеде бір тіл ерте тұрып, шашын тарапты, міне тарақпен. Кәне тілімізді тарақпен тарағандай бірнеше рет қайталаймыз. Содан кейін сыртқа шығыпты. Күрекше жаттығу сыртқа шығып жан-жағына қарайды. Содан кейін ол үйге кіріп кесеге шай құйып ішеді. Тілімізді жоғары қарай көтереміз. Бұны да бірнеше рет ұстап тұрамыз біраз уақыт. Одан кейін даладан шай ішіп отырса, қатты аттардың дауысы естіліп тұр. Тіл шошып сыртқа шықса, еш нәрсе көрінбейді. Сөйтіп тіл есіктің алдында өсіп тұрған ағаштың түбінен саңырауқұлақ тауып алады. Тілімізді жоғарғы қатты таңлайға қатты тартып көтереміз. Сөйтіп саңырауқұлақ деп кішкентай ғана баян тауып алыпты. Кәне баянмен керіп тұрған тілімізді жібермей, аузымызды ашып жабамыз. Жаттығу барысында міндетті түрде айнаға қарап жаттығуды орындаймыз. Осымен біздің артикуляциялық тіл жаттығуымыз аяқталды. Балақай, осы біз өзіміздің күнделікті ойнап жүрген добымыз жарылып қалған кезде қандай дыбыс шығарады кәне? Айта қойшы маған. Дұрыс айтасың. Деген дыбыс шығады, Велосипедті теуіп келе жатқан кезде аяқ астынан дөңгелегіне бір нәрсе кіріп кетіп, дөңгелек жарылып қалса, тағы да деген дауыс шығады екен. Ал енді көлікпен келе жатып, қатты көлікпен келе жатқан кезде, көліктің дөңгелегіне егерде шеге жататын болса, шеге кіріп кетсе, немесе басқа зат кіріп кетсе, деп дөңгелектің жарылған дауысы шығатынын біз білеміз, оның барлығы ш дыбысы сияқты айтылады екен. Достым, енді біз сене ш дыбысын сөздерде айтып көрекші. Мына суретте өзің көріп отырғандай бірнеше суреттер бар екен. Бұл суреттерде ш дыбысы кездеседі. Шалқан. Менің артымнан қайтала. Шалқан. Жарайсың. Шие.
шағала, шана, жарайсың. Шыбын, шөп, шар, шахмат. Жарайсың. Ш дыбысын айтқан кезде аузымызды міндетті түрде шош айтқан қалпымызда ұстаймыз, қалаш құсап. Жарайсың, өте жақсы. Ойынымыз не жоғалды деген ойын. Мына суреттердегі заттарды мұқият қарап ал. Содан кейін қазір сен көзің жұмған кезде мен бір суретті, келесі жолы екі суретті жоғалтамын. Сол кезде сен не жоғалғанын тауып айтуың керек. Кәне бастайық. Жарайсың, дұрыс айтасың. Шөп, е? Келесі тағы да көзің жұма ғой. Кәне, не жоғалды? Жарайсың, шалқан, шар. Келесі тағы да көзің жұма ғой. Енді не жоғалды? Шие, шана, шағала. Өте жақсы. Бұл сенің есте сақтау және дұрыс ш дыбысын айтуға арналған жаттығу болған. Біздің бұл тапсырмамыз жұмбақ шешу ермегіміз деп аталады. Кәне, мен саған жұмбақты жасырайын. Сен оны шешіп, мына суретте көріп отырған суреттерді дұрыс қойып айтуың керек. Қызыл, жасыл, сары түсті бағдар беруші. Кәне, ойлана ғой. Жарайсың, дұрыс айтасың, бұл бағдаршам. Қызыл, тәтті, көкөніс. Жарайсың, дұрыс, бұл қызылша. Өзі ақылды, тап-таза қылады үйді. Кәне, ойлана ғой. Дұрыс, бұл шаң сорғыш. Құйрығы айыр, адамның досы. Қарлығаш. Жарайсың, дұрыс айттың. Түрлі түсті жеңіл. Жарайсың, бұл шар. Ыстықты суық қылады, суықты ысытпайды. Ол не екен? Бұл әр үйде бар, е? Дұрыс айтасың, бұл тоңазытқыш. Бұл жаттығуда біз ш дыбысын дұрыс айтуға тағы да үйрендік. Өте жақсы. Балақай, бүгінгі сабақтан үйренгендеріңнің барлығын қайталап, видеоға түсіріп, маған жібер. Мен тосамын.